Сайлау учаскелеріне аттанған түсірілім топтары дауыс беру науқанының әділ өтіп жатқанын айтады. Өз таңдауын жасауға келген тараздықтардың да қарасы қалың. Әріптесім Рысалы Кенжалиев номері 33-ші сайлау учаскесіне барып, мән жайда біліп қайтты. Рысалы, сөз кезегі өзінде. Сайлау жалғасуда, біз қазір номер 33-ші сайлау учаскесінде тұрмыз. Әдеттегідей сайлау уақыты 7:00-де басталып кеткен. Бұл сайлауда қазақстандықтар парламент мәжілісі және де облыс аудан мәслихат депутаттарын сайлайтын болады. Әдеттегідей сайлаудың әділ өтуіне жауапты мамандар да бақылауды жіті жүргізуде. Әр сағат сайын дауыс беруге келгендердің саны артып келеді. Бұл күннің аса маңыздылығын сезінген тұрғындар учаскелерге асығып, елдің болашағын айқындауға өз үлестерін қосуда. Олардың қатарында қоғам қайраткері Әмзебек Жолшыбеков те бар. Елімізде үлкен саяси іс-шара өтіп жатыр. Алдағы 5 жылға біз халықтың ойлайтын халық қалаушыларын сайлап жатырмыз. Үлкен марафонның бүгінгі мәресі ертең амандық болса анық халық біледі. Бұл сайлауда қай партияның бағдарламасы халыққа ұнағаны, өйткені бұл халықтың қалаушысы. Айта кетейік, бүгінгі сайлау Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің облыс және аудан мәслихаты депутаттарының жаңа құрамын сайлайды. Рысалы Кенжалиев, Сұлтан Жорабай, Ернар Сегізбаев, 77 News.